Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен тіске лақтардан етін боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Алдымен кабачкиларымызды алып, 3-ге немесе 4-ге кесіп алатын боламыз. Осылайынан барлығы біркелкі болып кесілуі керек. Осылай видеода көрсетілгендей ішін ақырын абайлап кесіп алатын боламыз. Ішіне начинкамызды саламыз. Асты жағын кеспейміз. Кесіп салған кабачкиларымыздың барлығын түрпіштап турайтын боламыз. Кесілген кабачкиларымызды начинкамыздың ішіне салатын боламыз. Қара бұрыш, паприка, тұз, сұйық май құйып араластыратын боламыз. Чеснок салсаңыздар да болады. Начинкасын дайындайтын боламыз. Бұрышымызды кесіп аламыз. Түрпіштап турайтын боламыз. Барлығын түрпіштап тураймыз. Видеоның астына керек құрамның барлығын жазып кететін боламын. Қызанағымызды да түрпіштап турайтын боламыз. Начинкаларымызды араластырып, дәміне қарай тұз салатын боламыз. Кляр дайындайтын боламыз. Кляр жасау міндетті емес. 2 жұмыртқамызды араластырып аламыз. Осылай кабачкиларымызды жағып, одан кейін ұнымызға орнатып, пергаменттің қағазына салатын боламыз. Барлығын орнатып алғаннан кейін ішіне салмасын салатын боламыз. Бір қасықтан салмасын салып шығамыз. 180 градуста 20 минут пісіретін боламыз. Кабачкиларымыз пісқанға шейін баклажандарымызды кесетін боламыз. Өте жіңішке қылып кесеміз. Баклажандарымызды кесіп болғаннан кейін бір қасық тұз салып араластырып жарты сағатқа қойып қоямыз. Ыдысымызға майымызды құйып қыздырып аламыз. Қызғаннан кейін баклажандарымызды салып, екі жағын қызартып пісіретін боламыз. Осылайынан екі жағын қызартып пісіріп алғаннан кейін ыдысымызға салфеткамызды қойып, майын сорғытып аламыз. Осылайынан барлық баклажандарымызды пісіретін боламыз. Ішіне начинкасын дайындайтын боламыз. Қызанағымызды түрпіштап сақтап турап аламыз. Майонезімізге бір тісше сарымсағымызды араластырып алатын боламыз. Чесногымызды араластырып баклажанымызға жағатын боламыз. Қызанағымызды салып ораймыз. Осылайынан барлығын орап шығатын боламыз. Ыдысымызға осылай баклажан мен кабачкиларымызды қойып, әсемдік үшін лимон мен кудрявый укропты орналастырып, осылай дастарханға ұсынсаңыздар өте әдемі көрінеді. Жасап көріңіздер. Видеоның соңына дейін көрген болсаңыздар, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Балжан. Астарыңыз дәмді болсын.